Ақмола облысында кәсіпкерлер футбол алаңдарына арналған спортты көгал өсіруді қолға алды. Тың бастама көтерген жергілікті іскер азаматтар Щучинск қаласының жандағы бос жатқан 70 гектар жерді игермек. Көктемде тұқым сепкен жерде қазірдің өзінде жасыл желек жайқалып өсе бастады. Келешекте кәсіпкерлер жылы жай салып көгөніс өсіруді де жоспарлап отыр. Одан бөлек ағаш отырғызылып, айналаны көгалдандыруға да атсалыспақ. Ал маңайдағы ауылдардың 20 шақты тұрғыны екі қолға бір күрек тапты. За качеством работы смотрим. Біз сапаға көп мән береміз, үйтпесек болмайды. Себебі көгал өсіру оңай шаруа емес. Жалақымызды уақытында алып отырамыз. Өзім макинкада тұрамын. Барып келіп істеп жүрмін. Государственно выделило субсидии в размере 20. Мемлекет бізге 20 миллион теңге субсидия бөлді. Біз ол қаржыға қажетті техникаларды, тұқым мен арнайы қондырғыларды сатып алдық. Алға қойған жоспарларымыз іске асып жатса, жұмысшылардың санын 100-ге дейін көбейтеміз.